Жамбыл облысында келер жылы 7 жаңа су қоймасы салынады. Соның арқасында 34 мың гектардан астам суармалы жерді қайта қалпына келтіруге болады. 2025 жылға дейін елді мекендердегі су арналары жаңартылады. Бұл шағын кәсіпкерліктің дамуына серпін береді. Бұл жайында Жамбыл облысына барған мәжіліс депутаттары айтты. Гродеков ауылындағы Тимофеев шаруа қожалығында болған депутаттар шаруалармен бірге агросаланы дамыту жолдарын талқылады. Жалпы қожалық 2,5 мың гектар жерге егін еккен. 34 жергілікті тұрғын осында жұмыс істейді. Жемшөп мәселесін, яғни судың тапшы бола бастауы, сосын өткендегі біраз табарлардың, картоп сияқты, сәбіз сияқты табарлардың аяғысынан қымбаттау деген ол еліңді алаңдатпай тұрмайды. Сондықтан да бағаны тұрақтандыру және өзіміздің азықтық қауіпсіздігін сақтау деген қажет, қамтамасыз ету керек. Мысалы, картоп мәселесінен Қазақстан өзінің ішкі нарығын 110% пайызға дейін қамти алады. Мен осы мәселеде Жамбыл облысының өзінің мүмкіндігі көп.